Таразда 2000 жылғы жас өспірімдер арасында футболдан халықаралық турнир өтті. Жарыс Қазақстан футболының аңызы. Кеңес одағының спорт шебері Антон Шоқты еске алуға арналды. Тартысты додаға Қазақстан, Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан елдерінің 8 командасы қатысып, өзара бақ сынасты. Жартылай финалға тек мықтылар ғана өтті. Ташкенттік Бунеткор командасы үздік екенін дәлелдеп бірінші орынды жеңіп алды. Оралды 3-2 есебімен жеңіп, тараздық Монтажник 2-ші орында, ал 3-ші орында ресейлік Ротор командасының футболшылары иеленді. Осындай жарыстардың арқасында біздің жас өспірімдердің спортқа деген несі шыңдала түседі, олардың тәжірибесі өсе түседі. Негізі осындай жарыстардың көп болғанын біз федерация ретінде қалаймыз.